Ассаламу алейкум, қадірменді көрмен, көріп отырғаныңыз сөзіңіз аузыңызда бағдарламасы және оның жүргізушісімен Мерлан Алтынбек. Бүгін біздің студиямызда қонақта қалалық қорғаныс істері жөніндегі басқармасының әскерге шақырту бөлімшесінің бастығы Әшірбеков Ернұр Болатұлы. Студиямызға қош келдіңіз. Бүгінгі тақырыбымыз әскерге шақырту жөнінде болмақ. Осы жөнінде бастап берсеңіз әңгімемізді. Қалай жағдай өріп жатыр, күзгі шақырту, көктемгі шақырту жөнінде айтып берсеңіз. Көктемгі шақыру кезеңіне құлақ салсақ, енді көктемде Ақтөбе қаласынан біз Ақтөбе қаласы қорғаныс істері басқармасының Қазақстан Республикасы қарулы күштеріне ұлттық ұлан комитетінің ұлттық қауіпсіздік комитетінің шекара қызметіне және де ұлттық ұлан әскери бөлімдеріне шамамен 300 әскерге шақырылушыны аттандырдық көктемде. Күзгі әскерге шақыруына тоқталатын болсақ, бұл Қазақстан Республикасының қарулы күштерінің әскери бөліміне, ұлттық қауіпсіздік комитетінің шекара қызметіне және ұлттық ұлан әскери бөлімдеріне Ақтөбе қаласынан шамамен 300 әскерге шақырушыны аттандыруға жоспарланып отыр. Жалпы Қазақстан бойынша өңірлер арасында әскери бөлімдеріне аттандыру біздің Ақтөбе өңірінен қанша мөлшерде, қанша көлемде аттандырылады? Көп пе, аз ба, басқа өңірлермен салыстырған кезде? Басқа өңірлермен салыстырғанда барлығы жоспарлы түнде әр облысқа бөледі. Бізге Ақтөбе облысына, қаласына көктемде 300, күзде 300 әскерге шақырушыларды аттандыруымыз керек. Яғни бұл қалыпты норма дейсіз жағдай? Норма. Қазіргі таңдағы мәселелер жөнінде айта кетсеңіз, қандай мәселелер? Енді қазіргі таңда мәселеміз әскерге шақырылушыларымыз шақыру қағазымен келмей бас тартып жүргендер көп. Өте олармен ішкі істер басқармасының өкілдерімен бірлесе отырып іс шаралар жүргізіліп жатырмыз. Мысалы қандай іс шара нақтылап жіберсеңіз? Орысша айтқанда розыск болады ғой, розыск. Іздеу жұмыстары. Әскерге шақырылушы шақыру қағазын алады, бірақ та сол келу керек күніне келмейді. Сондықтан біз ішкі істер басқармасына хат жазамыз, келмей жүрген жас әскерге шақырушылардың тізімін береміз. Ішкі істер басқармасы өз тараптарымен ары қарай жұмысын жалғастыра береді. Толықтай жалтарып жүрген жасөспірімдерге қандай нақты шаралар қарастырылған? Қандай нақты шаралар қолданылады оларға? Шаралар енді әскери шақыру қағазына қағазымен уақытылы келмеген әскерге шақырушылар 5 айлық есептік көрсетінде айыппұл салынады. Уақытылы келмеген жағдайда. Ал ата-аналарына бір ескерту, хабарлама олармен жұмыс? Ата-аналарымен әрине түсініктеме алынады, не себептен бала келмей жүр, қандай себепте, әртүрлі себептер болады. Кейбір әскерге шақырушылар жұмыс бабымен іссапарға кетеді. Кейбір әскерге шақырушылар сырқаттау себебімен, олармен түсініктеме қағаздары алынып жұмыс жасаймыз. Сондай кісілермен көбіне қандай себептермен бармай жатады әскери бөлімге? Сіздің ойыңызша денсаулық жағдайына байланысты ма? Және денсаулық жағдайына байланысты болса, көбіне қандай? Денсаулық жағдайына байланысты, мысалға бой жағынан келмей қалып жатады кейбір? Ол енді әрбір қызметке, например, Қазақстан Республикасы қарулы күштеріне 170-тен жоғары болу керек бой. Салмақ енді өзіне боймен сәйкес келу керек. Ұлттық ұланға 170-тен жоғары болу керек. Шекара қызметіне 165-тен 170 сантиметр жобасында әскерге шақыру сұрақтарға жібереміз. Ақтөбеліктер арасында осы стандарттарға жас өспірімдеріміз қаншалықты жиі сай келеді? Әлде бізде әскери шақырушылар жеткілікті? Жеткілікті дейсіз. Әрбір Қазақстан Республикасы қарулы күштеріне де, шекара қызметіне де ұлттық ұлан жеткілікті. Яғни белгілі бір тапшылық ондай жоқ дейсіз? Жоқ, ондай қиындықты болған жоқ. Жалпы әскердің ішінде белгілі бір қандай мәселелер жиі туындап отырады? Көбіне айтып жатады, мысалға орысша айтқанда дедовщина деп жатады. Көбісі жасөспірімдер содан тартынып кейде бармайын деп жатады әскерге. Бұл қаншалықты өзекті мәселе деп ойлайсыз сіздің жеке пікіріңіз бойынша?
Енді қазіргі таңда бүкіл әскери бөлімдер айтады ғой, современный заманауи бүкіл казармаларда жаңағы видеокамера қолдандырылады. Бұрынғы әскерге қарағанда қазіргі таңда оңайлау. Дедовщина деген жаңағы ондай қазір жоқ. Бұрындары 2 жылдық мерзім болды. Қазір енді 1 жылдық мерзім. Сіздің ойыңызша тиімділігі қаншалықты, жақсы нәтиже беріп жатыр? Бір жылда енді, бұрын 2 жыл болған кезде... Айырмашылығы неде осы? Атап өтсеңіз? Айырмашылығы енді 2 жылын ішінде 100% әскері неге үйренетін болса, 1 жылын ішінде 95%-ға үйренеті шығар енді. Ол әскери бөлін неге байланысты, оны үйрететіндерге. Біз кәдек әскерге жүйіру мақсаты. Яғни жүйелі түрде алдын ала бәрі қарастырған дейсіз ғой. Бір жылдың ішінде барлығы сыйдырылып, барлығы қарастырылған бір жылдың ішінде. Жалпы ел бойынша көбіне статистикалық мәліметтер сізде бар ма? Мысалға, кейбір кездейсоқ деп айтатынсыз ғой, жағы төтенше жағдайлар деп жатамыз. Әскер бөлімдерінде ел бойынша. Ондай статистикалар жоқ. Үндеуіңізді айта кетсеңіз, жасөспірімдерге, жас жігіттерге, қазір бізді көптеген көрерменіміз қарап отыр, соларды әскерге шақырып жіберсеңіз, және де Қазақ хандығының 550 жылдық мерейтойы келе жатыр, осы мерекемен құттықтап жіберсеңіз. Барлық Ақтөбе қаласының тұрғындарын және де қонақтарын осы Қазақ хандығының 550 жылдық мерейтойымен құттықтай отырып, біздің жас әскерге шақырушыларымызды әскери қатарына келіп медицина комиссиясына өтуіне қорықпай өтуіне келуіңізге шақырамыз. Қандай тілек айтасыз енді? Осы айда көптеген мерекелер болып жатыр. Ұстаздар күні деп жатамыз, кеше өтіп кетті. Қазақ хандығының 550 жылдық мерейтойы қазақ халқына, жас жігіттерге, өскелең ұрпаққа өзіңіздің тілегіңізді жаудырып жіберсеңіз. Енді айтып өткендей, жаңа біздің Қазақ хандығының 550 жылдық мерейтойын мен құттықтаймын барлық халқымызды. Және де жаңағы айтқандай мұғалімдеріміздің мейрамы халықаралық мұғалімдердің ұстаздар күнімен құттықтаймын барлығыңызды. Отбасыларыңызға денсаулық, семьяларыңызға бақыт тілеймін бәріңіздің. Бұл бақыт болсын. Енді мына жалпы ортақ сұрақ, жалпылама сұрақ, сіздің ойыңызша жас жігіт әскерге барып келгеннен кейін ол қаншалықты өзгереді? Қаншалықты оның бойына жігітке тән қасиет сіңеді сіздің ойыңызша? Жігіт әскерге бармаған жігіт пен әскерге барған жігіттің айырмашылығы қандай деп ойлайсыз? Енді ол әскерге барған жігіт пен бармаған жігіттің айырмашылығы өте көп. Біріншіден әскерге барып келген жігіттер қалай толады, дисциплинированный дейді ғой, орысша айтқанда. Тәртіпті болады, тәртіпке бағынады, ояқта уақытылы келіп үйретеді, жағы построение дейді ғой, построение болады. Ол уақыт айтқан кезде 15 минутке ерте келеді. Қазіргі жастар ондай не істемейді ғой, келу керек уақытынан кешігіп келеді, сол кезде барлық неге үйретеді. Жаңағы оприятный внешний вид дейді, тазалықты ұстайды. Соның бәрін бір жылдың ішінде үйренеді жас жігіттер. Әскерге бармағандарға қарағанда әскерге барғандарды өзіміз жігіттер танимыз. Ал мысалға дәрігерлер тарапынан белгілі бір қателіктер орын алып жата ма? Сіздің ойыңызша мысалға әскерге жібереді, денсаулығы жақсы жарамды деп, бірақ кейін оның денсаулығы жарамсыз болып қалып жатады, оны кейін қарай қайтара ма, әлде басқа бір бөлімшелерге аудара ма? Ондай жағы қарастырылған ма белгілі? Ондай қателіктер әлде болмай ма? Болмаған енді. Әскери бөлімдерде ол қандай неген, бізде ондай информация жоқ енді. Жалпылама айта кетсеңіз, мысалға ондай жиі болып тұра ма біздің қазақ әскерінде? Қазақ әскерінде енді мен соңғы осы 2 жылда осы бөлімше басты болып келе жатырмын. Ол осы 2 жылдың ішінде ондай оқиға болмады. Сұхбатыңызға көп-көп рахмет, алтын уақытыңызды бөліп келгеніңіз үшін үлкен алғыс.
Құрметті көрермендер, осымен біз келесі эфирге қоштасамыз. Еске сала кетейік, бүгін біздің студиямызда қонақта болған қалалық қорғаныс істері жөніндегі басқармасының әскерге шақырту бөлімшесінің бастығы Әшірбеков Ернұр Болатұлы. Ал мен сіздермен келесі эфирге қоштасамын. Аман, сау болыңыздар.